Алина Көкшетаудағы нөмірі 2-ші мектеп лицейінің оқушысы. Ол былтыр облыстық кітапхананың жылдың үздік оқырманы атанған. Рухани қазынаны жанына серік еткені соншалық, Камила Диана есімді егіз сіңілерінде соған баулып жүрген көрінеді. Я хожу сюда очень давно. Мен бұл жерге көптен бері келіп жүрмін. Тіпті қашаннан бастап екені де есімде жоқ. Түрлі кітаптар оқимын. Ертегілерді оқығанды ұнатамын. Анам мені ылғи ертіп алып келеді. Бізге кітаптар алады. Менің үйімде қалалық қыз Шерлок Холмс туралы әңгімелер кітабы бар. Егіз сіңілеріме Степа ағай мен Крокодил Гена және оның достары кітаптарын алдым. Мен кітап оқығанды өте қатты жақсы көремін. Апталықтың ашылу салтанатында балалардың көңіл күйін көтермек мақсатта ойындар ойнатылды. Кейін балалардың бетіне ертегі кейіпкерлерінің суреті салынып, балғындардың қуанышы екі еселене түсті. Енді ең бастысы бұл балалар және жасөспірімдер оқу жылы болғандықтан осы жасөспірімдеріңізге барымызша кітаптарды насихаттап, барымызша олармен жұмыс жасау біздің мақсатымыз болып отыр. Апталық барысында балаларды кітап оқуға тарту мақсатында библиосумерки, библиоперфонанс деп аталатын жаңа форматтағы іс-шаралар ұйымдастырылды. 5-8 жасар балғындармен библиоперфонанс, 12 жасар балалармен ток-шоу өткізіледі. Тілек Қайыржан, Павел Соловьев, Берік Манап, Көкше, ақпарат.